Францияда да осыған ұқсас шеру өтіп жатыр. Париждің республика алаңына жиналған жүздеген белсенді үкіметтен климаттың өзгеруіне қарсы шара қабылдауды талап етті. Олар сары кеудешелер қозғалысын қолдау ретінде үстеріне сары жилет киіп шыққан. Демонстранттар аталған қозғалыс пен экологиялық қауымдастықтар арасында байланыс барын мәлімдеп, үкіметті салықты көтерместен бұрын қоршаған ортаны ластайтын компанияларды жазалауға үндеді. Бұған қоса шерушілердің сөзінше, климаттың жылынуына қарсы күрес арқылы Франция халықаралық деңгейде өзгелерге үлгі болуы тиіс.